Видео сабағымызға қош келдіңіздер оқушылар. Осы видео сабақта біз магнетизмнің екінші бөлімін, яғни магнит ағыны, оның ішіне біз электромагниттік индукция деген секілді заңдар кіретін болады. Осы тақырыпты талдаймыз, яғни осы бөлімді талдаймыз. Біз өзіміз айтқан болатынбыз, негізінен 3 бөлімнен тұрады деп. Алдыңғы видео сабақта біз магнит өрісін талдадық. Ол жерде өте маңызды ақпараттар айтылды. Енді келесі осы үлкен бір тарауымызды жалғастыратын боламыз. Келесі бастайық. Бізде бірінші есебіміз не дейді? Катушканың ішіндегі магнит ағыны 26 секунд ішінде 34 милливеберден 60 милливеберге дейін өзгерген кезде индукцияның орташа электр қозғаушы күші 25 вольт болу үшін орам саны қандай болады дейді. Бұл жерде біздің қолданатын формуламыз бар, яғни электр қозғаушы күшінің формуласы магнит ағынының уақытқа өзгерісін көбейтеміз, оның жаңағы біздің ауданымызға түсетін орам санына көбейтеміз. Осы кезде біздің электр қозғаушы күшіміз шығады. Енді бізде көріп отырғанымыздай дельта деп тұр, дельта F және дельта T. Бұлар бізде нені білдіреді? Ол бізде магнит ағынның, яғни өзгерісті білдіреді. Дельта F дегеніміз бізде магнит ағынның өзгерісі, дельта T дегеніміз уақыттың өзгерісі. Енді біз жазатын болсақ, уақытымыздың өзгерісі 26 секундқа тең. Неге? Себебі біздің бастапқы уақытымыз 0 секундтан басталды деп аламыз. Одан кейін бізде бастапқы магнит ағынының мәні 34 милливеберге тең екен. Екінші магнит ағынымыз бізде 60 милливеберге тең. Және де осы кезде біздің электр қозғаушы күшіміз 25 вольт құрайтын болса дейді, бізге табу керек орам санын. Енді осы жерден біз орам санын өрнектеп алатын болсақ, бізде эпсилон, яғни электр қозғаушы күші көбейтілген уақыт бөлінген дельта F болады. Енді электр қозғаушы күшіміз бізде 25 вольтқа тең. Уақытымыздың өзгерісі 26 секундқа тең. Және де біз магнит ағынның өзгерісін анықтау үшін F2-ден F1-ді азайту керекпіз. Яғни 25 көбейтілген 26 бөлінген магнит ағынның F2-міз бізде 60-қа, одан кейін азайтамыз 34-ті. Осы кезде бізде 25 көбейтілген 26 бөлінген 60-тан 34 азайтатын болсақ, 26 милливебер. Мына жақта мен дәрежесін жазған жоқпын, оның сыртына шығарып жасайын, -3 дәреже деп көбейтілген оның -3 дәрежесі. 26 мен 26 қысқарады, және де 25 көбейтілген оның -3 дәрежесіне көтеріледі де, оның 3 дәрежесі болады. Яғни бізде орам санымыз 25 мыңға тең болады екен. Келесі ұзындығы 1 метр, кедергісі 10 ом өткізгішінің индукция векторы 0,1 тесла магнит өрісі күш сызықтарына перпендикуляр орналасатын квадрат жасаса, осы сым арқылы тасымалданатын заряд шамасы дейді. Бұл жерден біз бірінші берілуін жасайық. Бұл есеп кішкене күрделі есеп, яғни бұл жерде өте көп нәрсені біз өрнектеу керек боламыз, сондықтан шатасып кетпей дұрыстап қарап отырайық. Индукция векторы бізде 0,1 тесла. Күш сызықтарына перпендикуляр орналасатын квадрат жасаса, яғни квадрат дегеніміз бізде осындай аудан, қандай да бір аудан жасайды дейді. Сондықтан сым арқылы заряд шамасы, Q заряд шамасын анықтауымыз керек. Осы квадрат арқылы тасымалданатын сымның бойынан қанша заряд өтетінін анықтауымыз керек. Енді бұл жерде біз нені жасай аламыз? Ішкі кедергімізді 0-ге тең деп алсақ, бізде негізі бар. Омның тоқ тізбек үшін жасаған бір несі бар, формуласы бар, яғни тоғымыз тең болады эпсилон бөлінген, эпсилон дегеніміз жаңа біздің кернеуіміздің бір түрі деп айтсақ та болады, бөлінген сыртқы кедергі қосылған ішкі кедергі. Енді осы жерде біз ішкі кедергіні 0 деп алатын жағдайымыз бар, яғни осы кезде бізде ішкі кедергі айтылып тұрған жоқ, яғни оны біз 0 деп аламыз. Сонда эпсилон бөлінген R деген формула шығады екен. Енді одан ары қарай бізде қандай формуланы өрнектесек болады? Жаңағы біздің электр қозғаушы күшіміз магнит ағынының уақытқа қатысты өзгерісі. Осы формуланы өрнектеп алсақ болады. Енді мынау бар және мынау бар. Осы жерде мен эпсилонды өрнектесем, эпсилон тең болады IR. Дұрыс па? Енді менде эпсилон тең IR деген формула бар, және эпсилон тең дельта фи бөлінген дельта Т деген формула бар. Енді осы екеуін бірге жазсам болады. Екеуін бір-біріне теңестіретін болсам, эпсилон тең эпсилон, мынау эпсилон 1, мынау эпсилон 2 деп алайық. Яғни бұл жерде тек қана біз не істейміз? Формуламен жұмыс істейді екенбіз. Осылай. Енді екеуін теңестіретін болсақ, бізде дельта фи бөлінген дельта Т тең болады IR.
Енді мен мына жерден зарядты қалай өрнектеймін деген сұрақ болуы мүмкін. Екінші қадамымыз бізде бірінші біз дельта фиді да өрнектейміз, айды да өрнектейміз. Дельта фиді біз BS деп аламыз. BS бөлінген дельта Т тең болады. I дегенім, менде айдың формуласы бар еді ғой, I тең Q бөлінген Т, яғни біздің тоқ дегеніміз қандай да бір уақыт аралығында өтетін заряд шамасын білдіреді. Сондықтан QR бөлінген Т. Бұны да дельта Т деп аламыз негізінде. Дельта Т. Енді, мына жерде менде уақыттар қысқарып кетеді. Осы жерде мен үшінші қадамым зарядты өрнектеп аламын. Зарядты өрнектейтін болсам, ол менде BS бөлінген R болады. Енді менде не бар? Магнит индукция векторым бар, кедергім бар, енді менде аудан жоқ. Ауданды мен қалай шығарамын? Біз айтады, ұзындығы 1 метр болатын жаңағы кедергісі 10 Ом өткізгіш сымнан индукция вектор 0,1 Тесла магнит өрісі күш сызықтарына перпендикуляр орналасатын квадрат жасайды дейді. Яғни біз осы ұзындығымызды аламыз да, квадрат жасаймыз. Енді былай айтқанда, мынау енді менде квадрат болмай қалды, жалпы квадрат деп елестете берейік, қабырғалары тең деп алайық, екі қабырғасы тең. Енді бізде не бар? Егер оның жалпы ұзындығы 1 метр болатын болса, онда біз квадраттың ұзындығын периметрін 1 деп аламыз. Осы жерде бізде квадраттың периметрінің формуласы 4А тең 1 болады. Яғни бір қабырғамыз бізде 1 бөлінген 4 немесе 0,125 метр болады екен. Енді осы жерден қазір біз ауданды таба саламыз, сөйтіп шығарамыз. Кеттік шығарайық. Q тең болады, магнит индукциямыз 0,1 Тесла. Көбейтілген ауданым 0,25-тің квадраты, өйткені жаңағы біздегі квадраттың формуласы ол қабырғаларының квадраты, қабырғаларын бір-біріне көбейтеміз. Көбейттік және де бөлеміз, кедергіміз бізде 10 Омға тең болады екен. Енді осыны шығаратын болсақ, бізде 0,10 мыңнан 625 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі Ом болады екен. Енді бұл бізде А жауабында тұр. Келесі есеп. Тізбекті қоректендіретін, енді түсіндіріп кететін болсақ, бұл жерде бізде көріп тұрғандарыңыздай, мына формуланы алдық та, яғни бірнеше заңдарды қолданып, біз бірнеше этаптан тұратын есебімізді шығардық. Келесі. Үшінші есеп. Тізбекті қоректендіретін тоқ көзінің қысқыштарындағы кернеу 40 вольт, ішкі кедергісі сыртқы кедергіден 4 есе кем болса, электр қозғаушы күшін анықтаңыз. Енді бізде жаңа айтқандай, Ом заңы бар. Тізбек үшін Ом заңы. Оның формуласы бізде I тең болады, U бөлінген R. Енді толық тізбек үшін Ом заңы деген бар. Толық тізбек үшін Ом заңы. Толық тізбек үшін Ом заңы қалай жазылады? I тең болады, эпсилон бөлінген R қосылған R. Яғни мынау бізде ішкі кедергі, мынау сыртқы кедергі, эпсилон дегеніміз бізде тоқ көзі. Енді бізде не дейді? Тізбекті қоректендіретін тоқ көзінің қысқыштарындағы кернеу дейді 40 вольт. Қысқыштарындағы кернеу дегеніміз, ол бізде мынау өзіміздің кәдімгі Ом заңындағы кернеуімізді білдіреді. Енді ал ішкі кедергісі сыртқы кедергіден 4 есе кем болса, ішкі кедергіміз сыртқы кедергіден 4 есе кем десе, сыртқы кедергіні 4-ке бөлеміз. Осы кездегі бізде эпсилонды анықтаңыз деп тұр. Енді бұл жерде де біз теңдеулер жүйесін құруымыз керек, өйткені бізде бірнеше шама белгісіз болып тұр. Енді біріншісі бізде қалай жазылады? Міне, I тоғым тең болады. Кернеуім 40 вольт, У ғой, міне Удің орнына 40-ті қойып, бөлінген R болады. Енді келесі, менде эпсилон тауым керек. Осы эпсилонды өрнектесем, эпсилон тең болады, I көбейтілген R қосылған R. Енді мен осы менің айым мына шамаға тең болып тұр ғой, осыны әкеліп мен мына жаққа кеп қоям. Сол кезде менде электр қозғаушы күшім тең болады 40 бөлінген R көбейтілген жақша ішінде R қосылған ішкі кедергі. Енді мен ары қарай осы
ішкі кедергімді мынаумен өрнектеп алдым ғой, иә, ішкі кедергім, сыртқы кедергім 4-ке бөлінген десек, онда мен осыны келіп мына теңдеуімнің орнына қоюым керек. 40 бөлінген сыртқы кедергі, жақша ішінде сыртқы кедергі қосылған, ішкі кедергімді өрнектеп алған түрі, иә. Енді мынаны қосатын болсақ, мынаған 4-тен беруім керек болады. Сонда эпсилон тең болады 40 бөлінген r көбейтілген. Мына жерде бөлімінде 4, алымында 4r қосылған r, ол менде 5r болады. Сонда ары қарай шығаратын болсақ, мына жерде r мен r қысқартылады, және де 4 пен 40 қысқартылады, мына жақта 10 қалады. Сонда эпсилоным тең болады. 10-ды 5-ке көбейтетін болсам, 50 вольт деген шама шығады екен. Бұл бізде В жауабында тұр. Яғни осы жерде бізде кәдімгі өзіміз осы күнге дейін білетін Ом заңымыз бар, және де бізге енді танысып отырғанымыз толық тізбек үшін Ом заңы деген мына формула бар, иә. Міне, яғни бұл бізде ішкі кедергіміз бар кездегі формула десек те болады. Келесі 4-ші есебіміз қабырғалары 40 см және 25 см тік төртбұрыш пішінді өткізгіш рама индуктивтігі 0,5 Тесла магнит өрісінде айналғанда рамада амплитудасы 0,8 вольт индукциялық электр қозғаушы күші пайда болады. Раманың айналу жиілігін анықтаңыз дейді. Яғни бізде не бар? Аудан бар, иә. Яғни қабырғалары осындай болатын төртбұрыш десе, біз оның бірден аудан таба салсақ болады. Яғни 0,4 сантиметрді бірден метрге айналдырып жазсам, ол менде 0,04, 0,125 болады. Сол кезде көйтеміз. Ары қарай есептей саламыз бұны. Одан кейін бізде магнит индукция векторы берілген 0,5 Теслаға тең дейді. Және де амплитудасы 0,8 вольт индукциялық электр қозғаушы күші бар дейді. Яғни эпсилон амплитуда десек, ол максималды мән деген сөз. Яғни эпсилон максималды тең болады 0,8 вольтқа. Осы кездегі раманың айналу жиілігін табуымыз керек. Енді бұндай кезде біздің бір формуламыз бар. Ол формуланы мен қазір жазып берейін сіздерге. Эпсилон максималды, яғни максималды индукциялық электр қозғаушы күшінің формуласы B омега Sn. Бұл бізде осындай бір формула, яғни айналу жиілігін сұраса, амплитудасын сұрап жатса, электр қозғаушы осы формуланы қолданамыз. Енді бұл жердегі бізде B дегенімізді білеміз, индукциямыз, омега дегеніміз біздің циклдік жиілігіміз, S деген аудан, N деген осы кездегі сан, иә. Жаңа магнит индукциясын тесіп өтетін индукцияның саны. Енді бұл жерде бізде сан берілмеген, ешқандай сан берілмесе, онда тек қана B омега S дегенді қолданамыз. Енді ары қарай есебімізді шығарайық. Эпсилон максималды бізге нені табуымыз керек? Омеганы табуымыз керек, иә. Енді эпсилон максималды тең болады B. Омега дегені менде нешеге тең? 2 пи көбейтілген нью деген бізде формула бар, иә, жиілікпен өрнектейтін. Осындай формуламыз жазамыз, және де S ауданымыз бар. Енді осы жерден ньюді табатын болсақ, біз эпсилонды бөлеміз индукциямызға, одан кейін бөлеміз оны 2 пиға, бөлеміз оны S ауданға. Ары қарай жазатын болсақ, 0,8 бөлінген магнит индукция векторым 0,5 Тесла, 2 пи деген 6-да 28, одан кейін ауданым 0,4 көбейтілген 0,125. Ары қарай бұл бізде 2,5, жол шамамен 2,5 айналым секунд. Айналым секунд, ол бізде С. Немесе герц деп те келуі мүмкін. Яғни разница жоқ, былайша айтқанда бұл бізде С жауабы болады. Келесі есеп. Ұзындығы 0,1 алюминий сымнан жасалған орамның көлденең қимасының ауданы мынандай болатын болса, орамды тесіп өтетін магнит ағынның өзгеру жылдамдығы осындай болатын болса, орамда пайда болатын тоқ күшін анықтаңыз дейді. Бұл жерде де берілуін жасайық. Ұзындығымыз 0,1 метр сымнан жасалған орамның көлденең қимасының ауданы 1,4 көбейтілген 10⁻6 дәрежесі метр квадрат. Орамды тесіп өтетін магнит ағынның өзгеру жылдамдығы. Яғни қараңыздар, магнит ағынының өзгеру жылдамдығы, яғни вебер бөлінген секунд десе, ол бізде нені береді? Ол эпсилонды береді. Немесе эпсилон жаңа бізде дельта фи бөлінген дельта Т еді ғой, магнит ағынның уақытқа қатысты өзгерісі, яғни жылдамдығы, магнит ағынның жылдамдығы дегеніміз, ол бізде 0,100
вебер бөлінген секундқа тең екен. Орамды пайда болатын, осы кездегі орамда пайда болатын тоқ күшін анықтауымыз керек, және де бізге меншікті кедергі беріліп қойған, иә, меншікті кедергі 2,8 көбейтілген 10-ның -8 дәрежесі 10 көбейтілген метр. Осы кездегі бізде тоқ күшін анықтауымыз керек. Енді қараймыз, бізде мынау дельта фи бөлінген дельта т дегенімізді бізде не деп тұр? Электр қозғаушы күші деп тұр, иә? Маған осы жердегі тоқты тау керек. Енді менде тоқтың формуласы бар. Тоқ тең болады кернеу бөлінген кедергі. Немесе мен оны қалай жаза аламын? Эпсилон бөлінген r. Яғни ішкі кедергімізді берілмесе, біз Ом заңын, яғни тоқ тізбек үшін Ом заңын осылайда жаза берсек болады екен. Яғни менің соңғы формулам I тең болады эпсилон бөлінген r болады екен. Енді менде эпсилон бар, бірақ менде не жоқ? Кедергі жоқ. Ал кедергіні менде анықтайтын формула бар ғой, ол меншікті кедергіні ұзындыққа көбейтіп, ауданға бөлем. Енді осылай табатын болсақ, 2,8 көбейтілген 10-ның -8 дәрежесі көбейтілген 0,1 бөлінген ауданым 1,4 көбейтілген 10-ның -6 дәрежесі. Так, 2,8-ден 1,4-ті бөлсек 2 болады мына жақта. Сонда бізде 2, так, 10-ның -6 дәрежесі үстіге көтеріліп барады. 10-ның 6 дәрежесі болады, -2 дәреже, 0,1 деген 10-ның -1 дәрежесі. Сонда -2-мізге -1 қосылады, 2 көбейтілген 10-ның -3 дәрежесі Ом деген жауап шығады. Енді мен тоғымды таба аламын, дұрыс па? Тоғым табатын болсам, электр қозғаушы күшім 0,100-1, так, 0,100-1 деп жазамыз ба, әлде бірден дәрежеге айналдырып жазамыз ба? Дәрежеге айналдырсақ оңайырақ сияқты, иә? Дәрежеге айналдыратын болсақ, 1 көбейтілген 10-ның -2 дәрежесі деп жазсам болады мен электр қозғаушы күшін. И осыны бөлемін 2 көбейтілген 10-ның -3 дәрежесіне. Так, 1-ді 2-ге бөлетін болсам 0,5 көбейтілген 10-ның -3 дәреже үстіге 10-ның 3 дәрежесі болып барады да, -3, яғни -2 қосылған 3 болады, сонда 1 дәреже болады. Бұл дегеніміз бізде 5 амперді білдіреді, яғни бұл менде А жауабы. Келесі есеп. Магнит индукция векторы 0,1 Тесла біртекті магнит өрісі күш сызықтарына перпендикуляр орналасқан, әр қабырғасының ұзындығы 6 см, кедергісі 100 Ом квадрат сымнан жасалған, тең қабырғалы үшбұрыш жасаса, сымның көлденең қимасы арқылы тасымалданатын заряд мөлшерін анықтаңыз дейді. Так, магнит индукция векторы. Магнит индукция векторы 0,1 Тесла. Бір текті өрісі күш сызықтарына перпендикуляр орналасқан, әр қабырғасының ұзындығы 6 см дейміз ба, әлде 0,1, так, бірден қабырғаға айналдырып жазар. Так, 6 см дегеніміз 0,106 метр, кедергісі 10 Ом дейді. Квадрат сымнан тең қабырғалы үшбұрыш жасаса. Яғни біздің бастапқы тізбегіміз квадрат болған. Одан кейін оны не істеген? Бізде сол квадраттан тең қабырғалы үшбұрышқа айналдырып жасаған кезде осы үшбұрыштың, яғни тең қабырғалы үшбұрыш сымның көлденең қимасы арқылы тасымалданатын заряд шамасын анықтаңыз деп тұр, иә? Q-ді анықтаңыз деп тұр. Енді біз бағана мына есепте формуланы анықтаған едік, қай есеп еді? Бұл бізде екінші есепте біз мынандай формулаға келген едік. Мен қазір мына жерде бір қандай көк түспен көштейін. Мынандай бір әдемі формулаға келген едік. Осы формуламыз біз қайтадан өрнектеп жазып жүрмей-ақ, бірден осы формулаға келе салсақ та болады негізі. Мына жерде негізі дельта S, мына жерде дельта S болу керек. Міне. Мына жерге де дәл осы формуламызды біз жаза салайық, яғни зарядымыз тең болады дельта фи бөлінген R кедергіміз. Яғни осындай бір формула бар, осы формулаға бірден әкеліп салсақ та ешкім бізге болмайды деп айтпайды. Яғни ана жақта өрнектеп жүрмей, осындай бірнеше есеп шығарсаңыздар, бірден мына формула жатталып қалады. Яғни оны қайдан шыққанын мен сізге қайдан түсіндіріп жүрмей қояйын. Енді ары қарай шығаратын болсақ, дельта фи дегеніміз бізде Q тең болады
bs так фи дегеніміз, иә, bs қой, bs, яғни индукция векторын ауданға көбейтіндісі бөлінген кедергі. Енді q тең болады, бұл жерде маған заряд табу керек тоже. Получается, бізде индукция векторымыз 0,1 Тесла, көбейтілген ауданымыз. Енді бізде осы жерде кішкене ауданды табу бір мәселе болады, иә, өйткені көбірек шығару керек болады. Кедергі 10 Ом, и ауданды қалдырып қояйық. Бізде айтады бастапқыда оның әрбір қабырғасы дейді, иә, әрбір қабырғасының ұзындығы 6 см болатын, яғни 0,106 метр болатын әрбір қабырғасы осындай квадраттан тұрды дейді. Одан кейін дәл осы типа осы бір квадратты жазады да, бір ұзын мынандай бір қайтсақ екен, ұзын сызық болады ол. Содан кейін ол ұзын сызықты қалдырып жазғаннан кейін сым ғой енді былай шыққанда. Ол сымнан біз тең қабырғалы үшбұрыш шығарады екенбіз. Яғни тең қабырғалы үшбұрыш шығарамыз. Яғни осы кезде бұлардың бізде периметрлары тең болады, иә. Яғни біз мына жерден осы квадраттың периметрін анықтап аламыз. Одан кейін осы квадраттың периметрін анықтап алғаннан кейін сол периметр арқылы үшбұрыштың қабырғасын анықтап алсақ болады. Енді біз оны қалай анықтаймыз? Бізде квадраттың периметрін 4а деп анықтаймыз, иә. 4 көбейтілген 0,106 болады. Одан кейін осыны біз мына қабырғасын анықтау үшін, яғни бізде қандай да бір мән шығады ғой. Осыны анықтау үшін біз не істейміз? Әрбір қабырғасын анықтау үшін, үшбұрыштың қабырғасын анықтау үшін периметрді, табылған периметрді 3-ке бөлеміз. Сонда 4 көбейтілген 0,106 бөлінген 3 болады. Осы кезде бізде 0,108 метр деген жауап шығады. Бұл бізде тең қабырғалы үшбұрышымыздың бір қабырғасы. Енді осыдан кейін біз үшбұрыштың ауданын тапсақ болады. Бізде үшбұрыштың ауданның формуласы а квадрат түбір асты 3 бөлінген 4. Яғни бұл жерде бізде геометрияны білу керек болады. Геометрияны білмесеңіздер, ондай есептерді шығару сіздерге қиын болуы мүмкін. Келесі ауданын табатын болсақ, жаңағы біздің 0,108-мізді квадраттаймыз. Көбейтеміз түбір асты 3-ке, бөлеміз 14-ке. Осы кезде бізде жуық шамамен 2 бұл жерде бізде жуық шамамен 2,177 көбейтілген оның минус 3 дәрежесі метр квадрат деген жауап шығады. Енді осы ауданды алып, біз мына жерге кеп қоямыз. 2,177 көбейтілген оның минус 3 дәрежесі. Енді осыны көбейткен кезде бізде 2,77 көбейтілген оның минус 5 дәрежесі немесе 27,17 көбейтілген оның минус 6 дәрежесі кулон деген жауап шығады. Яғни бұны біз микрокулон деп жазсақ та болады екен. Келесі есеп. Суретте көрсетілгендей қабырғалары 15 және 40 см раманы индукциясы 200 миллитесла магнит өрісінде күш сызықтарына перпендикуляр осьте 6 герц жиілікпен айналдырады. Раманы тесіп өтетін магнит ағымының өзгеру заңын анықтауымыз керек. Енді бізде не берілген? Магнит ағымының өзгеру заңы десек, енді бұл тақырыпты біз негізі әлі өткен жоқпыз, бірақ та келесі бөлімдерде бұны жақсырақ бір тереңірек қарастыратын боламыз. Жалпы бірақ та сіздерге бір түсіндіріп айта кетейін. Магнит ағымының өзгеру теңдеуін жазу керек. Былай айтқанда бұл бізде көбінесе толқындарда өткен болсаңыздар білу керексіздер негізі. Бізде магнит ағынының теңдеуін жазатын болсақ, ол магнит ағыны тең болады. Осы магнит ағынның амплитудасы, яғни максималды мәнін көбейтеміз. Оның өзгеру заңы, яғни синусқа немесе косинусқа, және де омега-т қосылған фи нолевой дейміз. Яғни осындай бір формуламыз бар, теңдеуіміз бар. Осы теңдеуге әкеліп саламыз, иә. Енді магнит ағынның максималды мәні нешеге тең? Максималды мәнін табу үшін біз не істейміз? BS, иә, максималды мәні бізде жалпы магнит ағынның жалпы формуласы ол BS. Енді осыны біз көбейтеміз. BS косинус альфа ғой негізгі формуласы, бірақ ол максималды болу үшін косинус бізде қай кезде максималды бола алады? Ол 1-ге тең болған кезде ғана максималды болады. Жалпы косинустың өзгеру заңы осындай бір заңмен анықталады ғой. Осы кезде бізде оның максималды болатын кезі ол 0 градус кезінде. Яғни
біз оны 1 деп ала саламыз. Яғни ол косинус ең максималды болатыннан тек бір ғана, одан жоғары көп кете алмайды, немесе одан төмен болуы мүмкін. Яғни косинус всегда -1 мен 1-нің арасында жүреді. Оны біз математикадан білеміз. Енді бізде ауданы, то есть магнит индукция векторы бар 200 миллитесла, оны -3 дәрежесі тесла. Одан кейін бізде ауданы 0,15 көбейтілген 0,4. И мынаны 1 деп ала саламыз. 1 деп алсам, сол кезде бізде 12 көбейтілген 10-3 дәрежесі деген жауап шығады. Вебер деген жауап шығады, ол бізде вебер болады. Сонда магнит ағыны бірінші частін таптық, ол бізде амплитудасы 12 көбейтілген 10-3 дәрежесі. Енді қараймыз, бізде мынау мен мынау бірден атпадайды, тек С мен Д ғана жауаптар. Енді бізде айтады, раманың индукциясы магнит өрісінде күш сызықтарына перпендикуляр. Яғни бізде рама, яғни аудан, рама деген бізде аудан, сол аудан мен магнит өрісінің арасы не дейді? 90 градусты құрайды дейді. Яғни қараймыз, раманың индукциясы магнит өрісінде күш сызықтарына перпендикуляр осьте. Яғни ауданымыз бен магнит индукция векторымыздың арасы 90 градус болатын болса, онда біз косинусты қолданамыз. Косинус альфаны қолданамыз. Косинус альфаны қолданамыз. Ал егерде рама мен магнит индукция векторымыздың арасы параллель болатын болса, онда біз бұл кезде синус деген градусты қолданады екенбіз. Енді біз косинусты анықтадық. Енді омега. Омега дегеніміз бізде омеганың формуласы бар. Омега тең 2π ню. 2π ню. Енді 2 пиді қалдырамыз. Ньюіміз нешеге тең? 6 герцқа тең. Олай болса 12 пиға тең болады екен. Онда біз мына 12 пиді жазамыз. Және де бізде финалі берілмеген есептің берілген, яғни косинус 12 пи деген ғана жауап шығады. Бұл бізде С жауабы екен. Келесі 8-ші есебіміз. Индукциясы 10 миллитесла бір текті магнит өрісіне, оның индукция сызықтарына перпендикуляр, радиусы 30 см. Алюминий сақина орналасқан. Сақинаны 0,4 секунд ішінде 180 градусқа бұрғанда индукцияланатын электр қозғаушы күші нешеге тең болады дейді. Енді бұл жерде берілуін жасайық. Магнит индукция векторымыз 10 миллитесла, 10 көбейтілген 10-3 дәрежесі тесла. Перпендикуляр радиусы 30 см. Радиусы 30 см немесе 0,3 метр деп жазамыз. Уақыт берілген, 0,4 секунд ішінде 180 градусқа бұрғанда, альфа тең 180 градусқа бұрғанда индукцияланатын электр қозғаушы күшін тап дейді. Енді біз эпсилон тең болады. Негізі эпсилонның формуласы минус дельта фи бөлінген дельта т. Яғни оның алдында минус болады. Өйткені ол индукцияланып болғаннан кейін ол жалпы қайтса екен кері жүретін шама, оның бағытына байланысты ол минус болады. Сондықтан негізінде минус жазылады, бірақ біз алдыңғы есептерде минусты жазған жоқ болатынбыз. Ең алғашқы есебімізде, минусты жазған жоқпыз, бірақ негізі ол жерде минус бар. Бірақ біздің жауабымыздың берілгендерінде, мысалы, сандар болғаннан кейін біз оны ескерген жоқпыз. Бірақ мына жерде бізде нені сұрап жатыр? 8-ші есебімізде осы электр қозғаушы күшін сұрап жатқаннан кейін, яғни қарасақ, минус шама бар, онда біз минуспен бірге шығарамыз. Енді мен ашатын болсам, ары қарай минусын қалдырамын. Дельта F дегені менде жаңағы соңғы магнит ағыннан бастапқы магнит ағынын азайтуым керек. Бөлем дельта Т. Енді минус соңғысы менде BS косинус альфа, яғни альфа менде 180 градус, соңғы нем, айтып тұр ғой 180 градусқа айналдырды деп тұр. Соңғысы онда менде 180 градус азайтылған. Мына жерде мен неғып жақшаны жазып қойдым, жақшаны өшіре салайын. Енді ары қарай шығарайық. Соңғысы менде 180 градус, ал бастапқысын мен 0 градус деп аламын. Косинус 0 градус деп аламын. Бөлінген дельта Т. Енді ары қарай осыны шығарайық. Мына жерде мен енді BS-ті шығарып жүрсем болады. BS. Неге мен BS шығарып жүрем? Өйткені мына екеуінде де бірдей. Магнит индукциясы да, ауданы да өзгермейді. Тек қана неседі бұрыш қана өзгергеннен кейін мен BS, яғни магнит индукция векторы мен ауданымды шығарып тастаймын да тек қана бұрыштарды қалдырамын. Косинус 180 градус азайтылған косинус 0 градус деп аламын да.
бөлемін дельта т. Енді осы формулаға кеп сан мәндерін қоямыз. Тең болады минус, ал индукция векторым 10 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Аудан менде бізде радиусы берілген деп тұр, яғни πr квадрат, ауданы мен πr квадрат, яғни ол дөңгелек қой, πr квадрат деп есептеймін. Пи көбейтілген радиусының квадраты десе 0,3-дің квадраты деп жазам. Одан кейін бұрыштарға келдік. Енді біз мынандай бір ширек бойынша есептейміз ғой математикада. Сол бойынша мен косинустікін салсам, ол менде плюс минус болады. Мына жақтан 0-ден басталады, мына жақ 90 градус болады, мына жақ 180 градус болады, мына жақ 360 градус болады. 270 градус болады. Ал мына жақ 0 мен 360 градус болады, қайтып келеді. Енді біз айтады, бастапқы, яғни соңғы бұрышым 180 градус. Соңғы бұрышым 180 градус болса, 180 градус, косинус 180 градуста, ол менде минус 1-ге тең. Яғни мен мұнда минус 1 деп жазам. Одан кейін арғарай косинус 0 градус. Косинус 0 градуста ол менде 1-ге тең. Азайтылған 1. Бөлінген уақытым 0,4 секунд. Енді минус 1 мен минус 1 минус 2-ні береді. Және де мынау алдыға қарай түседі, ол менде плюсты береді. Сонда менде не болады? Шығарған кезде 14 милливольт. 14 милливольт болады, яғни ол бізде В жауабы шығады екен. Яғни осы жерде біз бұрыштарды, соларды білуіміз керек болады міндетті түрде. Енді ары қарай шығарайық. 9-шы есеп. Суретте вольтметрмен жаланған алюминийден жасалған сақинаға келесі есепті шығарайық. Суретте вольтметрмен жалғанған алюминийден жасалған сақинаға қатысы тұрақты магнит қозғалысы көрсетілген және тұрақты магнитті сақинаға тақатса енгізгенде вольтметр тілшесі оңға ауытқыды. Тұрақты магнит қозғалыс жылдамдығы мен бағыты вольтметр тілшесінің ауытқуымен сәйкестендіріңіз дейді. Енді тұрақты магнит қозғалыс жылдамдығы, яғни қараймыз. Бізде мына жылдамдықпен магнитті сақинаға енгізеді, яғни бұл бізде контур деп айтылады. Сол кезде енгізген кезде бізде индукциялық тоқ пайда болады дейді. Индукциялық тоғымыз былай жылжиды дейді. Графикте көрсетілген. Осы кезде біздегі вольтметрдің тілшесі оңға қарай ауытқыған. Мына бізде оң жағымыз деп аламыз, мына жағы сол жағымыз деп аламыз. Енді айтады, мына варианттарда, бірінші вариантта тұрақты магнит оңға қарай В бөлінген 2 жылдамдықпен қозғалса не болады дейді. Енді біздегі магнит өзгерген жоқ. Тек қана жылдамдығымыз неседі? Азайды. Енді жылдамдығымыз азаятын болса, ол дәл солай неседі? Оңға қарай ауытқиды, бірақ сәл ғана азырақ ауытқуы мүмкін. Енді қараймыз, вольтметр тілшесі оңға ауытқыды. Бұл бізде негізі дұрыс. Тілшесі солға көбірек ауытқыды. Бұл дұрыс емес. Өзгеріссіз қалды, дұрыс емес. Бұл да дұрыс емес. Яғни бізде ол дәл солай, мысалы, мынандай бір немізге, контурымызға магнитті дәл солай енгізеді, дәл сол магнит, міне. Тек жылдамдығы сәл ғана азаяды. Бірақ оның бағыты да өзгерген жоқ. Яғни тоқтың да бағыты дәл сол бағытта осылай жүреді. Сонда біздің вольтметріміз оңға қарай ауытқиды екен. Келесі, тұрақты магнит солға қарай В жылдамдықпен қозғалса. Енді қараймыз. Магнит бізде оңға қозғалған кезде вольтметріміз да оңға не істеген еді? Қозғалған еді. Енді тұрақты магнит солға қарай В жылдамдықпен қозғалса, яғни керісінше мына магнитті алады, дәл солай тұр, мына жылдамдықпен, бірақ оны не істейді? Керісінше контурдан шығарады. Енді қараймыз. Бізде осы кезде шығарған кезде тоқтың бағыты өзгереді. Сәйкесінше тоқтың бағыты өзгерген кезде не істейді? Мынау шығарған кезде керісінше солға қарай ауытқиды. Солға қарай ауытқыды. Яғни бұл бізде H жауабы болады екен. Келесі, бұл бізде соңғы есебіміз. Суретте катушканы тесіп өтетін магнит ағынның уақытқа тәуелді өзгеру график көрсетілген. Индукциялық электр қозғаушы мен оған сәйкес келетін график бөліктерін сәйкестендіріңіз дейді. Енді электр қозғаушы күші 0-ге тең болатын график бөлігі. Бізде электр қозғаушы күшінің формуласы, яғни магнит ағынның уақытқа тәуелді формуласын жазатын болсақ, минус дельта фи бөлінген дельта т. Яғни қарасақ, бізде ненің уақытқа қатысты магнит ағынның өзгеру
өзгеруі керек. Сол кезде ғана біз электр қозғаушы күші болады. Енді нөлге тең болатын қай кезде? Мысалы, бізде айталық магнит ағынымыздың мысалы бастапқыда ол 10 болды, және де оның соңғысы да 10 болды десек, иә, біз оны формулаға салатын болсақ, 10 азайтылған 10 бөлінген уақыт болады. Ал 10-нан 10 азайтсақ неше болады? 0 болады да, ол бізде 0-ге тең болады. Яғни электр қозғаушы 0-ге тең болу үшін бізде не болу керек? Магнит ағыны констант болу керек. Яғни магнит ағыны мүлдем өзгермеу керек. Ал магнит ағыны өзгермейтін кезде бізде CD бөлігі, яғни ол бізде С жауабында көрсетілген. С жауабында көрсетілген. Енді электр қозғаушы күші модулі бойынша ең үлкен болатын график бөлігі. Енді ол ең үлкен болу үшін, яғни магнит ағынының өзгерісі максималды болу керек. Дельта F, яғни максималды болу керек. Енді қараймыз, мысалы айталық мына жерде мынау 0 болсын, мынау 10 болсын, мына жер бір 20 болсын, мына жақ 0 болсын дедік, иә. Енді қараймыз, А мен Б бөлігінде соңғысы 10, бастапқысы 0. 10-нан 0-ді азайтсақ, дельта фиміз нешеге тең болады? 10-ға тең болады. ВЦ бөлігінде мысалы соңғысы 20, мына жақ 10 десек, 20-дан 10-ды азайтсақ, бұл да дельта фиміз 10-ға тең болады. Негізінен жақта бір 20 емес, скорее всего 15 шығар, иә, 15 где-то солай. Сонда бізде өзгерісі бір 5 болады, иә, бәрібір де аз. Енді яғни Д бөлігінде ол 15 болса, ал Е бөлігінде 0 болса, 15-ден 0-ді азайтсақ, дельта фим 15-ге тең. Яғни қарап тұрсақ, магнит ағынымыздың өзгерісі қандай болып тұр? Максималды болып тұр. Яғни максималды болу үшін бізде графигімізде Д, Е бөлігін таңдаймыз. Яғни ол барынша бір қисық болу керек деп айтсақ дұрыс болады, иә. Яғни ең үлкен өзгерісі осы кезде болады екен. Жалпы бізде екінші бөліміміз, иә, магнетизмді талдайтын екінші бөліміміз осымен тәмам. Енді сіздерге қаңтар ұбт-ға сәттілік тілеймін. Осы күнге дейін оқыған білімдеріңізді ақтап шығуларыңызға тілектеспін. Барлықтарыңызға сәттілік.